әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассаламу алейкум, Асыл арна телеарнасының көрермендері. Эфирде балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта халықаралық дарабоз бәйгесінің екі дүркін жеңімпазы, жазушы Бейбіт Сарыбай. Ассаламу алейкум, бәке. Уағалейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Жақсы аман есен. Енді қазақ халқы жазушы Бейбітті, журналист Бейбітті, тележүргізуші Бейбітті біледі. Бірақ бала Бейбітті көп біле бермейді. Сондықтан да балалық шағыңыз қай жақта болды? Қай жерде туып өстіңіз? Содан бастасаңыз. Енді біздің балалық шағымыз осы Алматы облысы Райымбек ауданы Хан Тәңірі тауының етегінде Нарынқол ауылының жанында Жамбыл деген село болған. Сол селода Байынқол өзенінің бойында өтті. Керемет табиғаттың аясында өскен екенсіз. Енді әрине өзім қарап отырсам, кейіннен осы біздің жазушы болғанымызға, ақын болғанымызға сол сұлу табиғат әсер етті деп ойлаймын. Енді шын мәніне келген кезде анандай табиғатта туылып, анандай сұлулықтың әсемдіктің ортасында өсіп, бір қиялды бір қанат қақтырмасқа ешқандай лажың жоқ. Анау сүйсінесің, рахаттанасың. Соның барлығы мысалға сенің жаныңды байытады. Ал сол бүрлеп тұрған жаның түбі бір гүлдемей қоймайды ғой. Керемет. Расында да ондай жерде өсіп өнген азамат өнерден алыс болмауы керек, жазушы болу керек, ақын болу керек деп ойлаймын. Енді бірақ енді сол құмның бойында өскенде ақын жазушыларымыз аз емес қой. Әр адамның өз табиғаты, өзіне. Енді отбасында қанша адам болды? Әпкелеріңіз, ағаларыңыз үйдің үлкені болдыңыз ба? Әке шешеміз қандай азаматтар еді? Үйде біз төртеу болдық. Екі ұл, екі қыз болдық. Үйдің кенжесі мен болдым. Содан кейін үйдің кенжесі болғаннан кейін еркелеу болдым. Және үйдің кенжесі болғандықтан ғана емес, өзім әжем мені бауырына басты. Қарап тұрсаңыз, басқа да немерелері баршылық болды. Сол бүкіл немерелерінің ішінен бір мен ерекше жақсы көрді. Сол кішкентай күнінен бастап әжемнің бір қара дорбасы болатын, ол дорбасының ішінде өзінің жаңағыдай бір керектілері, қолданатын дүниелері, дәрілері болатын. Әжем сол кезде дәрі ішетін. Сол қара дорбасы қолынан түспейтін. Және ол қара дорбаны мен ұстап жүретінмін. Әжем бір үйге қонаққа барса қонаққа барасың, соғым басына барса соғым басына барасың, ауыз ашарға барса ауыз ашарға барасың деген сияқты. Сол әжем қайда барса сонда баратын. Тіпті басқа аудан орталықтарында бір ағайындары, туыстары азырақ біткен, тіпті болмаса алыс бір құда жекжаттары шақырып қалса да сол мені ала жүретін. Егер машинада бір ақ орын бар, не балаңызды жаңағы бейбітіңізді тастап кеттіңіз десе әжем бармайтын. Шынын айтқан кезде егер балам сыйса мен барам, сыймаса мен де қалам дейтін. Сөйтіп әжеміздің арқасында енді сол бала күнімізден бастап бір ел танып жер таныдық. Иә, енді мынау сіз әжеңіз айтып отырғандай мен өзім әжем есіме түсіп отыр. Осы қанатқа қақтырмай осы ойбай ойбай деп жаңағы үфілеп жүретін апаларымыз еді ғой. Шіркін, тәубе. Ол кісінің негізі өз мінезі қандай еді? Енді мысалы менің өзім әжем отырғызып қойып кейбіреуді кітап оқытатұғын, өзі ертегі айтып беретұғын білетіндерін. Енді соған уақыт табатұғын. Жаңа анау киім тігіп отырады да кейбір кезде кешке таман қарап отырсам жаңа апам киім тігіп отырады да мәшіңкемен, ұйықтап кететін кездер болатын да. Жаңа соны қарап отырамын да аңдып отырамын, баламын ғой енді. Сондай бір кездеріңізді есіңізге алып айтып берсеңіз. Енді әжең қандай еді дегенде ол шын мәніндегі кезде ол апа деп жатады. Біреулер сыртынан мысалға бір жасы үлкен кісілерді кемпір деп жатады мысалы қарап тұрсаңыз. Ал енді әже атану көп адамның маңдайына жазыла бермейді. Ал әже атанған адамдардың бәрінің образы ұқсас болады. Өйткені әже деген ол оны тағдыр Алла тағала маңдайына жазады әже болуды. Ал әже болған адам ол бақытты адам. Оның жаңағыдай балалар үшін де немерелер үшін де оның бойында бір қылаудай не көрмейсің мысалға. Енді кемшіліксіз пенде болмайды ғой, бірақ ана әже деген бір ерекше болады. Ол мейірімді, ол ақылды, ол сондай бір кең, ол жаңағыдай қорғаушың, орысша айтқанда адвокатың.
әкең шешең жаңа бір ашуланып таяғын ала жүретін болса, сол сені әкеңнің таяғынан, әкеңнің қабағынан, шешеңнің таяғынан қорғап қалатын, сол әженің мейірімділігі. Енді мен әжемде бір өтірік образ жасағым келмейді. Әжем енді хат таныған, қара таныған адам, бірақ енді өтірік айтпай қойын, маған ертек айтып берді деп айтпаймын. Иә, ол жаңағыдай бір артық бір адам деп бойында жоқ нәрсені жақсы адам етіп көрсету үшін өтірік айтуға болмайды. Ал енді шын мәнінде сол той бастар айтпайтын және ертек айтпайтын. Ал басқасының барлығы сол менің әжім бойында болды. Шын мәнінде ол кейде анау әкеміз бір әкелігін пайдаланып бір қабағышты қайырып бізді тө мынаның баласы бар екен ғой, мынау кәдімгідей әке екен ғой деп сөйтіп жаңағыдай мүсіркеп қоятын. Орнына қойып қояды ғой, ұрыспай орнына қояды ғой. Иә, керемет. Негізі кішкентай кезіңіздегі сол енді сіздің балалық шағыңыз сол 60-70 жылдар өткен жоқ, сәл бертін өтті. Бірақ қалай болғанмен де кеңес одағы кезінде, кеңес одағы құлайын деп жаңағы болып жатқан кезде ауылда қалай болушы еді? Мысалы қазақтың дәстүрінде немесе ана намаз оқыған азаматтар көп болды ма, ораза ұстаған кезің болды ма кішкентай кезінде? Енді мен өзім қалжыңдайтын бар. Қалжыңға жақын Қазақстан тәуелсіздік алған кезде түкте қуанған жоқпын дейтін қалжың бар. Сондағы жынды ма дейді ғой мысалы. Мен өткен өйтетін себебім, мен Қазақстан тәуелсіздік алғанда қатты қуанған жоқпын, өйткені мен тәуелді болып көрмегем. Сол кезде шын мәнінде бір терең түйсініп те көрмеген кезіміз ғой бұл. Тәуелділік дегенде, тәуелсіздік дегенде мысалы, кейіннен барып мән мағынасына жеткен кезде барып қалай мысалға жүрегің жарылардай қуанасың. Ал енді ол кезде біз енді басқа бір қалалы жерлерде сол кеңес одағының бір залалы тиген болуы мүмкін. Енді анау бір талаулардың қуысындағы өзімен өзі жатқан ауылда бір мынау қылышынан қан тамған кеңес одағының бір қатты бір залалы тиді деп айта алмаймын. Өйткені қарап тұрсаңыз, біздің балалық шағымызда сол енді қарап тұрсаңыз сол кеңес одағының соңғы сәттері ғой, тұяқ серпетін кездері. Сол кездерде мен мысалы есімде білем, сол кездерде адамдар намаз оқитын. Сол заманда жаңағыдай елдер ораза ұстайтын. Жаңағыдай бірін-бірі сол кездеде жаңағыдай ауызашарға шақырып, бір үйді бір үй қонақ қылып, үлкен кісілер ауыз бекітіп сөйтетін. Қарап тұрсаңыз, менің өзімнен 4-5 жас үлкен әпкем бар. Сол әпкем, қарап тұрсаңыз, міне биылғы жылы сол 25-ші жыл қатарынан ораза ұстап жатыр екен. Ол мысалы қарап тұрсаңыз, егер соның бір залалы болатын болса, ол жаңағыдай ол ұстамас еді. Көрдіңіз бе? Енді мен сол кезде қарап тұрсаңыз 6 жасымда. Ол әлі кеңес одағының кезі, 6 жасымда. 6 жасымда сол біздің ауылда жаңағыдай Нүсібақын деген атамыз болған, бізге енді жамағайын болып келеді. Жамағайын деген енді алыс емес, өте жақында емес, туысқан деген сөз ғой. Сол кісі болды, ол кісі сол кезде бізге ата көрінетін. Сөйтсек, қарап тұрсақ, сол кезде ол кісінің жасы бар болғаны бір 60-тың асқан кезі екен ғой енді ғана. Сол кезде кісілер бір ондай шоқша сақалдары болады, сөйтіп жаңағыдай керемет еді. Иә, үлкен сол кісілер, кәрі кісілер болатын. Енді қазір сол 60-тағы 70-тегі кісілерді қарасаң, сақал жоқ болған кезде ол кісілердің жасы көрінеді де. Ана кісілер кәдімгі үлкен қария болады. Иә, сақал сияқты. Сөйтсек, ол кісілер өмірден жастай өткен екен ғой, қарап тұрсаңыз 60-тың ар жақ бер жағында сол дүниеден өткен екен. Сол кісі намаз оқитын, 5 уақыт намазын қаза қылмайтын, жаңағыдай өзі жаңағыдай балаларды тәрбиелейтін. Шынымен деген кезде мен сол кезде 6 жастан ба, мен сол кісімен бірге моншаға түстім. Моншаға түсіп қалдық. Сол кезде жаңағыдай мен өзі сондай бір кеңпейіл кісі болатын. Жаңағыдай жуындырып, мен нетіп, сол кезде маған тілімді калимаға келтірді сол кісі. 6 жасында? Иә, 6 жасында сөйтіп айт деді. Сонымен енді адам болғаннан кейін, мұсылман болғаннан кейін ол қай жасында да әйтеуір тілі калимаға бір келеді. Ол кім себеп болуы белгісіз. Әйтеуір бір адам себеп болды, бір жасында тілін калимаға келтіреді. Ал мен енді мой бір мақтанышпен айтылам, мен тілімді калимаға келтірген сол кісі. Сонда осылай-осылай деп айт деді. Ла иляха илляллах Мухаммад расулуллах деп айт деді. Сол кезде мен бір 3 рет, 4 рет айттым, тілім келмейді. 5 рет, 6 рет айтқан кезде барып тілімді калимаға келтірдім. Содан кейін айтады жаңағыдай, егер дейді, мен сұраймын ғой енді, жарайды, мұны жаттаттыңыз, бұның енді қандай пайдасы бар деймін ғой енді. Сол заманда құттай болып сол пайда ойлап жүргенді қарасай, Абай атамыз айтады ғой, пайда ойлама, ар ойла дейді. Сол кезде енді бір балалықта шығар, кешірумен қарап отырсыз. Дұрыс қой. Сонымен ол кісі айтады, бұны енді күнде ұйықтар алдында жатқан кезде осы сөзді айтып жатты. Сөйтіп айтамын ғой, жарайды, бұны айтып жатайын, одан маған қандай пайда деймін ғой.
Мен олдырдан күтіп отырған сөзім, бұл құдіретті сөз, бұл керемет сөз. Сен осы сөзді айтып ұйықтасаң, түнімен жақсы ұйықтайсың. Ертең оянған кезде сенің сол күнің керемет болады, жақсы өтеді деп айтса екен деп тұрмын ғой енді. Жолың болады, сабақтан бес аласың деп айтса екен деп тұрмын ғой. Жоқ, ол солай деген жоқ. Егер деді, сен сол ұйықтап жатқан ұйықтар алдында сол сөзді айтып, ұйықтап қалған, ұйықтаған болсаң, мен сол ұйықтаған кезде Құдай бетін аула қылсын, сен егер оянбай қалсаң, сен сонда мұсылман болып дүниеден өтесің, мұсылман боласың дейді. Мен қорқып кеттім енді, ол кезде өлім туралы ойламайсың ғой, 6 жастағы бала. Содан кейін сөйттім, содан кейін жаңағы атамызға айтқан екі етпедім шынын айтқан кезде. Содан кейін енді сол күнде ұйықтар алдында сол айтып жаттық. Сондай біздің ауылда сондай болды. Егер қарап тұрсаңыз, кеңес одан сондай бір қатты бір бүкіл әлемге сондай қан тамып тұрған болса, онда біздің ауылда ондай оқиға болмаса еді. Қарап тұрсаңыз, егер сол кезде де мысалға дініне берік адамдар болды, олар мысалға оразасын ұстады, намазын оқыды. Енді ол, яғни сенің ауылының берекесі, өзінің сол тұрған кезде бір ұйтқысы, ешкімге бермей, сол дінде иманды азаматтар көп болып, соны сақтап қалып, қазақша сөйлеп. Енді ауылың сенің сондай ғой. Енді сіздің жаңа 6 жас деп отырсыздар. Балалықшаңызда, ауылда қызықшылық не болды өзің сен үшін? Ойын, балалармен жаңа. Енді үйдің кенжесі болғаннан кейін әрине ерке болдың. Жұмысты көп жұмысты мен шығарсың. Жоқ, енді істедік, бірақ кейін келе істедік. Енді балалық шақ деген кезде біз енді бір анау бозбала шаққа жақындамай қалдық. Сол таза балалық шағымызға келетін болсақ, мен балалық шағымның сол кезде өткеніне ризамын, сол кезге тап келгеніне. Бір қиын кездер болды ғой мысалға, сол кеңес одағы тарап, еліміз тәуелсіздік алып, сол қарап тұрсам қазір жыртық нәски көрмейміз ғой. Бізде сол кезде бір өкшесі бүтін бала жоқ еді ғой, бәріміз жаңдай. Қазір жамау шалбар киіп жүрген бала көрмейсің. Ол кезде біздің әрқайсымызды кем дегенде мына тізесі, екі тізесі жамалып жүретін. Иә. Енді сол кезге тап келгенде мен неге қуанып отырмын? Егер мен өзімнің табиғатым білемін де, мен өзім кішкене ермелеу адаммын. Бір нәрсеге қызықсам, соған жаңдай қатты кететін адам жаңдай. Ол зиян нәрселерден өзімді бойымды аулақ ұстау жағы менде сол қиындау. Ана өзіндік ерік жігерің, өзіңді өзің жеңуің қиын дейді ғой. Сол өзімді өзім жеңуім қиын. Мен қуанып отырған себебім сол заманда тап келгені қуанғаным. Сол заманда интернет жоқ еді. Интернет жоқ еді. Телефон жоқ. Телефон жоқ еді. Одан кейін жаңағы мынау телеарналардың өзінде үш ақ арна болатын. Жаңағы мысалға Мәскеудің орталық арнасы, сөнгі өзіміздің ұлттық арнамыз, Қазақстан арнасы, содан кейін осы Алматы облысы айналысы көрсететін Алатау арнасы. Осы үшеу ғана болды біздің ауылды көрсететіні. Қарап тұрсаңыз. Енді оның өзінде мысалға жаңағыдай әкең жаңалықтарын көреді, одан кейін барып анаусы мынаусы деген сияқты. Енді басқа ермек. Мен сол интернеттің жоқтығынан, телефонның жоқтығынан мен сол кезде аз кем оқыдым. Қарап кітап оқыдым. Иә, кітап оқыдым. Егер де сол кезде сол интернет жаулап алған, телефон жаулап алған адам болса, мен оқыр ма едім, оқымас па едім деген сұрақ туындайды. Өйткені мен қазіргі кезбен қараймын да, қазір менің мысалы өтіріктен бір өзімді бір керемет көрсету үшін өтірік айтқым келмейді. Қазір қарап тұрсаңыз, менің 10 күн болса, сол 10 күннің 9-ы сол телефонмен, интернетпен, басқамен кетеді да, сол бір күні кітап оқым өтетін шығар. Ал сол кезде тіпті өзіңе ие бола алмайтын қатты ермелеу көзің балалық шағында тап келсе не болатын еді деймін де. Ал сондай бір қиын кезге келгені мен аз кем кітап оқыдым. Мен бала болып ойнадым. Бала болып ойнадым. Әр түрлі ойындар болды. Енді ойыншық болғанда да бір ойыншықтың қазірде сан түрі жоқ. Кәдімгі КамАЗдар. Сол КамАЗға жаңағы көрші балалар экскаваторды ағаштан жасайды. Сонымен құм басып алып, сонымен ойнайтынбыз. Содан анау қазір айтып отырмын ғой, біздің кезімізде ойыншықта болған жоқ. Сол ойыншықта сол бір КамАЗ, экскаватор, КамАЗға топырақ басасың, соны тасисың деген сияқты ойындар. Содан кейін біз алюминий темірден. Машина жасайтынбыз да, кәдімгі екі дөңгелегі бар, ортасын темір, бері тігет, ол тағы да дөңгелегі шығыз. Соны кәдімгі қызықтап, сонымен бір беріліп кеткенбіз, соншалық бір шаршамайтынбыз, сол машинамен кетіп бара жатқан сияқты қызықтайтын едік қой. Қазір қарап тұрсаңыз, анау самокат дегендер ғой, бір аяқпен тұрады, екінші аяқпен жаңағыдай былай кетіп бара жатады. Сосын айтам, мынау не пәле деймін да. Адам бір демалатын нәрсе болса, мысалға шаршатмай отыратын велосипед болса, мотоцикл болса бір жөн, анау не әуре деймін. Жаңағыдай бір аяғын тұрғызып қойып, екінші аяғын кетіп бара жатады. Одан да жай жүре бермеймін ба деп сөйтсем, қасында Досболат айтады ғой, бейбіт есіңде ма дейді. Қайта ана ең құрмаса бір аяғы демалып бара жатыр ғой дейді. Ал еңістерінде екі аяғы да демалады дейді. Біз баяғыдан шыбықты атқып мініп те жүрдік қой дейді. Сол кезде біз атқа мінгенде шаршамайтын едік қой дейді. Шыбықты атқып мінетін едік. Сонда екі аяғымыз талмайтын, өйткені неге?
біздің психологиямызда, біздің жан дүниемізде біз сол шыбықпен кетіп бара жатырмыз, екі аяғымыз кетіп жүріп бара жатырмыз деген жоқпыз. Біз атқа мініп бара жатқанда сезіндік. Сол сезім біздің аяғымызды талдырмайтын, шаршатпайтын. Ауылды екі айналып жатырмыз, тіпті тауға қарата шығып кететінбіз. Екі аяғымыз деп тұр. Бірақ неге шаршамайды? Өйткені біз атпен кетіп бара жатырмыз деп біз соған толық сенетін едік, көрдіңіз ба? Сондай керемет балалық шақ. Фантазия, қолыңда ештеңе жоқ болса, сен оны фантазиямен ойлап тауып аласың. Бала шағымыз сондай болды. Біздің бала шағымыз енді одан да бетер болды негізі. Көп бізде жаңа сен өзің айтқандай КамАЗ деп атсың, ондай да ойыншық болған жоқ. Біз кірпішпен ойнайтынбыз. Кірпіш, тас, жаңағы сынып қалған ыдыс аяқтармен, жаңа үйдің маңайындағы. Өзің айтқандай алюминийден жасап, содан пистолет жасап, жаңа мылтық жасап, сөйтіп ойнап жүрген кезіміз болды. Мен де сен сияқты керемет табиғаттың аясында өстім. Таудың ортасында, жаңа оң жағымызда орман, сәл кішкене бір 10-15 километр жерде үлкен көл, жаңағы бүлдіргенге алысқа бармаймыз. 1 километр жерде сайдың ішінде бүлдірген тошала теріп өстік. Сен де тура сонда табиғаттың ортасында. Бірде табиғат ұқсас сіздермен біздікті жақтың. Мен мысалы біздің кішкентай кезімізде сол ат ойнап, жаңағы тал алып, сонымен жарысып, бәйге болып, өзімізбен өзіміз жаңағы біреуіміз ақ, біреуіміз қызыл болып, жаңа қолға кішкене қылыш алып, сөйтіп ойнап жүрген кезде біздің аталарымыз, апаларымыз айтқандай, болсаң біз ойнай бермей, тауға сарымсаққа барып келсеңдерші дейді. Тауға барып сарымсақ теріп, мөшекті екінші, үшіншіге соқимыз ғой. Сол кезде қыршындай аламыз ғой. Сонда соны үйге әкеп жеткізу керек біз ғана. Соның бір екеуін ғана жейсің ғой, жемейсің. Бірақ оның өзі де біз үшін бір үлкен ойын болады ғой. Еңбек емес ол жұмыс. Баланың еңбегі көрінбейді ғой. Сіздің сол сондай бір кішкентай кезіңізде сондай бір қызықты уақиғаларыңыз, таудың ішінде аралаған, достармен жүріп бір адасқан, немесе бір ат жарысы болған кезде сондай бір уақиғалар болды ма? Есіңде? Енді бізде мынандай қызық болды. Сол жаңағы анау шыбықты атқа мініп жүрген кезімізде. Енді әрине басқа да ойынның түрлері болды. Мысалға қуаласпақ дейді, қашпа доп дейді, жаңағыдай әртүрлі ойындар бар. Қарап тұрсаңыз. Жеті кірпіш деген ойындар болды. Соның барлығына қызығы сол жаңағы есте қалатыны, жаңағы анау атты мініп әшейін шапқылап жүре бермей, бір күні көкпар тартатын болдық. Көкпар дегеніміз кәдімгі қанар. Иә. Мөшек дейді ғой, қанар кәдімгі. 90-40 кг-дық мөшек болып шыққан. Соны бүйтіп мына жағы екі жағын түйдік те, мынау енді лақ кәдімгі. Соны сойған болып жаңа бір жағын кесті мұны. Соның ішіне бірдеңе толтырып жаңа бос көкпар болды деді. Бос мөшек қой енді. Сөйтіп ана жаққа тастадық. Соны жаңағыдай тартамыз кәдімгідей. Мынау бір қолымызда жаңағы атымыз екінші қолымен келіп жаңағы тартысамыз. Содан әбден қызығына кіріп кеттік. Бір уақытта жаңағы дос балам ана атымен жаңағы көкпарды алған күйі садағашпен қораның төбесіне шығып кетті. Мен атпен шығып кеттім. Аттарың қораның төбесіне жүрді. Анау қашу керек қой. Содан бір уақытта ол шөптің төбесіне шығып кетті. Қора енді жерден бір 2,5 метрдей биік. Оның үстінде жаңағыдай оған тағы да 2,5 метр, 3 метрдей биіктікті қосыңыз, шөп жиналып тұр. Ол сонда бір 5 метрден 6 метрге жуықтады. 6 метр жуық төбеге шығып кеттік. Төбе шөптің төбесіне шықтық, мен де шығып кеттім. Соны екеуміз үстінде отырып тартысып отырмыз ғой. Соны анаған аяқ асты бір идея келді. Бір қатты тартып отырмын ғой. Сол жымың-жымың етіп отырды, мен қатты тартқан кезде анау мөшек жібере салды. Сонда мен жаңағы немен өзім жаңағы бүкіл тартқан күшіммен өзім ұстай алмадым да жаңағы жерге қарата кеттім. Сол жерге қарата кеткен кезде сол тура былай басыммен салбыраған күйі түстім. Баспен жерге түскенмін ғой. Есім білмей жүрді, талып қалғанмын. Талып қалдым. Сөйтсем анау есі шығып кеткен ғой, а жүгіріп түскен астына. Сөйткенде енді ол телевизордан көрген сол жаңағыдай анау су жұтып қойған адамдар былай жаңағыдай аяғын істеп жатады ғой. Мен талып қалғанмын, ол су жұтқан нәрсе бөлек, анау бөлек нәрсе ғой. Содан жаңағыдай екі аяғымды тістеп қойды, сасқалақтаған ғой, көзінде жас жылап жатыр анау деп. Бір уақытта оянамын, үк тірілдің ғой дейді де жаңағы. Сол қарасаңыз сол кезде мен сонда үйге айтуға да қорқамыз ғой сол кезде. Ой әрине. Мен құладым, өттім бүтін десең, одан ары рұқсатым сияқты. Содан кейін 4 күн ба, 5 күн ба жаңағыдай тамақтың дәмін сезбей жүрдім. Бір басқа бір дәм келеді, бір запыранның дәмі келеді де, аузымды тұрып алды. Сол кезде үлкен бір сатарасения алған ғой, сонда шай айтқан ғой. Соны айтпағанбыз, қарап тұрсаңыз. Ал енді сөйтіп тірі қалдық. Сол кезде қарап тұрсаңыз, енді анау мойның үзіліп кетсе не болды? Су ішерің бар, дұрыс қой. Балалықты енді көрдіңіз ба, қандай мысалы қазір қызық. Ойланасам, мен жазушы боламын екен деп ойлаған жоқсың. Жоқ. Аяқ асты. Енді бәке, енді қарапайымдылық адамгершіліктің бір керемет қасиетінің бірі ғой. Сондықтан да біздің бүгінгі қонағымыз өте керемет, өте керемет қарапайым жазушы, қарапайым журналист, халықаралық Даровоз бәйгесін екі дүркін жеңіп алған жазушы Бейбіт Сарыбай. Үлкен рахмет сізге келгеніңізге. Аман болыңыз, бала шағаның қызығын көріңіз, жүзге келіңіз, кітаптан кітап жазып бізді қуанта беріңіз.
Ал енді құрметті телекөрермен, балалық шаққа саяхат бағдарламасы уақыт осымен тәмам. Аман есен жүздескенше Алла нәсіп етсін берсін. Аман болайық құрметті ағайын.